Биыл дихандар рекордтук көлөмдө астык жыйнады. Осыган орай мемлекет башчысы агроөнеркәсип кешени кызматкерлерине науканын табысы аякталууна байланысты куттуктоо жолдады. Бүгүнкү таңда камбага түшкөн астыктын жалпы көлөмү 23 миллион тоннадан асты. Бул былтыргыдан 1,5 эседей артык. Елбасы биылгы наукан натыйжесин тәуелсиздиктин 25 жылдыгына тамаша тартуу болду деп баалады. Ауыл шаруашылыгы саласындагы өзге де дәнді дақылдар боюнча да жыйынтер натыйжелери көңүл куантып отур. Бир гана Кызылорда облысында күріштен рекордтық өнім алынды. Майлы дақылдар көлемі 1,2 есеге ұлғайып, соңғы 5 жылда болмаған ең жоғарғы көрсеткішке жетеді деген болжам бар. Осының барлығы мейлінше мол тер төгуді, ұдайы қамқорлықты, білім мен тәжірибені талап ететін саланың бірі егін шаруашылығының табысы дам келе жатқан даусыз дәлелдейді делінген құттықтау хатта.